Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы нәтиже сабақ, мен не үйрендім? Бүгінгі сабақта берілген тақырыпқа қатысты сөздерді табасың және сөйлеу барысында қолданасың. Берілген тірек сөздер негізінде сөйлейсің. Бірінші тапсырма. Суреттер бойынша шағын мәтін құра. Мәтінде сәулет тақырыбы бойынша үйренген жаңа сөздерді пайдалан. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Суреттер бойынша қандай мәтін құрастырдық? Біз ұсынған жауап нұсқасымен тексеріп көрейік. Мен Астана қаласында тұрамын. Астанада әдемі, жаңа, көп қабатты ғимараттар көп. Қалада сан алуан әрі әдемі субұрқақтар да көп. Менің әкем сәулетші. Ол кеше ғана жаңа ғимараттың жобасын жасады. Досым екеуміз жас сәулетшілер үйірмесіне барамыз. Онда түрлі ғимараттардың жобасын жасаймыз. Болашақта мен де сәулетші боламын. Оқушылар, сендердің де құрастырған мәтіндерің сәтті шықты деген ойдамын. Екінші тапсырма. Суретті сөзбен сәйкестендір. Сөйлем құра. Оқушылар, іске сәт. Жауабымызды бірге тексерейік. Суретте берілген сөздер: қала, ауыл, аспажол, субұрқақ. Құрастырған сөйлемдеріміз: қалада көп қабатты үйлер көп. Менің атам мен әжем ауылда тұрады. Көктөбеге аспажолмен көтерілдік. Алматы қаласында 130 субұрқақ бар. Оқушылар, сендердің де құрастырған сөйлемдерің сәтті шықты деген ойдамын. Үшінші тапсырма. Сиқырлы суреттер ойыны. Оқушылар, екі топқа бөлініңдер. Бірнеше бөлікке бөлінген қаланың суретін құрастырып, сол қала туралы 5 сөйлем айтып беріңдер. Суретті, сөйлемді бірінші құрастырған топ жеңімпаз болады. Оқушылар, сендерге сәттілік тілеймін. Берілген бөліктерден қандай қаланың суретін құрастырдық? Біз ұсынған жауап нұсқасымен тексеріп көрейік. Бірінші бөліктен Астана қаласының суреті шықты. Астана қаласы туралы 5 сөйлемге назар аударайық. Астана әсем қала. Астанада бәйтерек кешені бар. Ол үлкен ағашқа ұқсайды. Оның төбесінде самұрық құстың жұмыртқасы бейнеленген. Бәйтеректің қабырғасы темірден, шыныдан жасалған. Екінші бөліктен Алматы қаласының суреті құрастырылды. Алматы қаласы туралы 5 сөйлемге назар аударайық. Алматы әлемдегі ең сұлу қала. Алматыда Көктөбе бар. Көктөбе сәулеті әдемі демалыс орны. Көктөбеде демалыс және спорт кешені, биік телемұнара, әсем ғимараттар бар. Көктөбеге аспажолмен көтерілуге болады. Оқушылар, сендердің де жұмыстарың сәтті шықты деген ойдамын. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Берілген тақырыпқа қатысты сөздерді таптың және сөйлеу барысында қолдандың. Берілген тірек сөздер негізінде сөйледің. Енді бүгінгі сабағымызға бас бармақ тәсілі арқылы кері байланыс жасайық. Сендерге барлық тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Үйге тапсырма. 123 беттегі 4-ші тапсырма. Маған ұнайтын сәулет туындысы тақырыбында постер дайында. Оны сыныпта көрсетіп, сипатта. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.